Сәлеметсіздер ме? Дифференциалдық теңдеулер тақырыбын жалғастырамыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы біртекті дифференциалдық теңдеулер. Сабағымызды бастамастан бұрын сәл қайталайық. Мысалы мынадай функция берілсін. Осы функцияның минус бір нүктесіндегі мәнін есептейік. Ол үшін берілген функциядағы әрбір x-тің орнына минус бір санын жазып, мәнін есептейміз. Сол кезде минус 4 шығады. Ал енді x-тің орнына 2a өрнегін жазғанда не шығатынын байқайық. Амалдарды орындаймыз. Сол кезде 4a квадрат қосу 10a шығатынын көруге болады. Мысалы, 2 айнымалыдан тәуелді f функциясы берілсін. Осы функцияның 2 және 1 нүктесіндегі мәнін есептейік. Ол үшін берілген функциядағы x-тің орнына 2 жазамыз және берілген функциядағы y-тің орнына 1 санын жазамыз. Сол кезде функцияның мәні 4-ке тең екендігін көреміз. Ал енді x-тің орнына 4a, y-тің орнына a өрнегін жазғанда не шығатынын байқайық. Сол кезде 6 шығатынын көруге болады. Анықтама түсініп оқып, жазып алыңыздар. Мысалы, мынадай функцияның біртектілік дәрежесін анықтайық. Ол үшін берілген функциядағы әрбір x-тің орнына tx, y-тің орнына ty деп жазамыз. Амалдарды орындаймыз. T-ні жақшаның сыртына шығарамыз. Сол кезде берілген функцияның біртектілік дәрежесі 4-ке тең екендігін байқауға болады. Анықтама. Түсініп оқып, жазып алыңыздар. Мысалы, мынадай дифференциалдық теңдеудің біртекті болатындығын не болмайтындығын анықтайық. Ол үшін берілген теңдеудің оң жағында тұрған функцияны f деп белгілейік. Енді x-тің орнына tx, y-тің орнына ty деп жазайық. Сол кезде синус y бөлінген x деп шығады. Немесе ол t-ның 0-ші дәрежесі көбейтілген синус y бөлінген x екендігін байқауға болады. Яғни, анықтамаға сәйкес бұл дифференциалдық теңдеу біртекті болады. Анықтама. Түсініп оқып жазып алыңыздар. Мысалы, мынадай дифференциалдық теңдеудің біртекті болатындығын немесе болмайтындығын анықтайық. Ол үшін мынадай белгілер енгізейік. Әуелі p функциясының біртектілік дәрежесін анықтайық. Оны анықтау үшін x-тің орнына tx, y-тің орнына ty деп жазамыз. Соңында t-ні жақшаның сыртына шығарамыз. Сол кезде p функциясының біртектілік дәрежесі 2-ке тең екендігін байқаймыз. Енді q функциясының біртектілік дәрежесін анықтайық. Дәл сол амалдарды жасаймыз. Яғни x-тің орнына tx, y-тің орнына ty деп жазамыз.
Сол кезде q функциясының да біртектілік дәрежесі 2-ге тең екендігін байқаймыз. Олай болса, анықтамаға сәйкес бұл теңдеу біртекті болады. Енді есте сақтайық. Біртекті дифференциалдық теңдеулер шешу үшін y тең x-ті алмастыруын қолданамыз. Мысалы, мынадай дифференциалдық теңдеу берілсін. Бұл біртекті дифференциалдық теңдеу. Өздеріңіз кейін тексеріп көрерсіздер. Бірақ әзір маған сенім. Бірден алмастыруды қолданып, осы теңдеуді шешіп көрейік. Ол үшін бізге кейбір белгісіздерді анықтап алуымыз керек. Қызыл түсте тұрған y ол бізде x-те болады. Ал dy не болатындығын анықтап көрейік. Ол үшін осы белгілерді қолданып, оның туындысын анықтайық. Оның туындысы көбейту ережесі бойынша анықталады. Ал енді туындыны біз дифференциал арқылы жазсақ, мынадай теңдік аламыз. Осы теңдіктің екі жағында dx-ке көбейтейік. Сонда мынадай теңдік шығады. Ал енді берілген теңдеуде y-тің орнына x-ті, dy-тің орнына t көбейтілген dx қосылған x көбейтілген dt деп жазайық. Сонда мынадай теңдеуге келеміз. Ал бұл теңдеу айнымалылары бөліктенетін теңдеу. Ол үшін сәл ықшамдайық. dx-ті жақшаның сыртын алып шығайық. Енді айнымалыларды бөліктейміз. x-ті бір жағына, t-ні бір жағына бөліп аламыз. Екі жағынан интеграл аламыз. Сол жақтағы функция белгісіз коэффициенттер әдісімен интегралданады. Оң жағында кестелік интеграл. Ал енді біз енгізген белгілеуге сәйкес t ол y бөлінген x-ке тең. Соңғы теңдікте t-ның орнына y бөлінген x-ті жазатын болсақ, есептің шешімін аламыз. Мысалы, мынадай дифференциалдық теңдеу Каши шартымен беріліп отыр. Белгілеу y тең x көбейтілген t. Туындысын табайық. Туындысын табу үшін тағы да қайталаймын. Көбейту ережесін қолданамыз. Сол кезде туынды t қосылған x көбейтілген t' болады. Берілген теңдеуге осы табылған өрнектерді қоямыз. Туындының орнына y-тің орнына t қосылған x көбейтілген t'. Ал y-тің орнына x-t деп жазамыз. Қысқаратындарын қысқартамыз. Теңдіктің екі жағында да t бар. Оларды алып тастаймыз. Сонда айнымалары бөліктенетін дифференциалдық теңдеуге келеміз. Пропорционал қолданып x-тарын бір жаққа, t-ларды бір жаққа жинайық. Екі жағы да кестелік интеграл. Осында теңдікке келеміз. Тұрақтыны ln c деп жазуға рұқсат етіледі.
Логарифмнің қасиетін қолданып оң жағын ықшамдайық. Және белгілеуімізге сәйкес t-нің орнына y бөлінген x деп жазайық. Енді логарифмнің қасиеті бойынша екі жағынан логарифмді сызып тастауға болады. Сол кезде тангенс y бөлінген 2x тең cx екендігін аламыз. Тригонометриялық теңдеудің қасиеті бойынша y бөлінген 2x тең арктангенс c көбейтілген x болады. Соңғы теңдіктен y-ді өрнектеп алсақ, 2x көбейтілген арктангенс cx болып шығады. Каши шартын ескеретін болсақ, c тең 1 екендігін анықтаймыз. Сонда есептің дербес шешімі y тең 2x көбейтілген арктангенс x болып шығады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, группаға жазуға болады.